Ел жаңалықтарына ойысайық, ақтаулық әуесқой сүңгуірлер суға батқандарды құтқарумен шұғылданады. Өңірлік су астаңшылығы федерациясының мүшелері төтенше жағдайлар департаментіне осындай ұсыныспен шыққан. Көздеген мақсаты суға батқан адамға алғашқы көмек көрсету тәсілдерін кәсіби мамандардан үйрену. Дайверлердің бұған дейін ерікті түрде атқарып жүрген қызметі көп. Олар өткен апта күні бойы Каспийге сүңгіп, жағалау төмінен 3 тоннадай қоқыс шығарды. Табиғатқа жанашыр азаматтардың өзге де қарекетін тілшіміз Талғат Исламұлы баяндайды. Ақтаулық сүңгуірлер 12 тамыз Каспий күні қарсаңында ұзындығы 5 шақырым жағалау түбін күл қоқыстан тазартты. Қолына су асты аңшы құралының орнына полиэтилен қапшық ұстап суға сүңгіт. Таңсәріден түске дейін 3 тоннадай тұрмыстық қалдықтарды жағаға шығарды. Жағажай астын тазарту 4-ші және 15-ші шағын аудандар аралығын қамтыды. Жиналған қоқыс кешке арнайы полигонда өртелді. Уақыты кішкене созылатын сияқты, себебі қоқыс мөлшері өте көп екен. Сондықтан барынша қолымыздан келгенше шығарамыз. Шиналар корабльдерден, паромдардан қалған шиналар болу керек. Бұл шараны енді ары қарай жыл сайын өткіземіз деп жоспарлап отырық. Маңғыстау су асты аңшылығы федерациясы қоғамдық ұйымы биыл Ақтауда алғаш рет су астында нысана көзуден сайыс өткізді. Алдымен теңіз суы құйылған бассейні бар спорт кешенін дайындап, сайыс ережелерін әлеуметтік желіге жариялаған. Байқауға Ақтау, Жаңаөзен қаласы мен аудандардан 25 әуесқой сүңгуір келіп қатысты. Касательно проведенного мероприятия, это чемпионата. Жарыс шарты бойынша әр сүңгуір аквалансы суға сүңгіп, 3 метр қашықтықта тұрған нысанаға су асты аңшы құралынан 3 рет жебе атты. Бұл ретте мергендігі мен шапшаңдығы назарға алынды. Жалпы су асты спортымен айналысу денсаулыққа өте пайдалы. Өзіңді физикалық формада ұстауға пайдасы көп. Алдағы уақытта осы шаран тек бассейнде емес, ауа райына қарап ашық теңізде өткізуді жоспарда бар. Жалпы командалық есеп бойынша ақтаулық спортшылар топ жарды. Жеңімпаздарға су асты спортының құрал жабдықтары сыйға берілді. Қазақта сайысқа қатысқандар бүгінде құтқарушы болуды армандап жүр. Оларды оған баулайтын кәсіби мамандармен қазір келіссөздер жүріп жатырмын. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Ақтау, хабар 24.